Кім лайк басады, Құдай тағала ол лайк басқан саусағына құт береке берсін. Енді лайк баспағандар іштің айтпай ақ қоямын, өздерің біліңдер. Қазақстан арқылы жасырын импорт мәселесі. Осы жақында ғана Ресейдің көптеген мынау мобильді компанияларының дүкендерінде Қазақстанға сатылған Samsung телефондарының Ресейде сатылып жатқаны туралы, оны Ресей басылым өз жазды. Экспорттың артып кеткенін айтып жатып, Қазақстан арқылы Ресейге келіп жатқан. Бұл жерде біздің санкцияға ілігіп кету қаупіміз тәуекел қандай? Бұл жерде де үлкен қауіп бар. Егер Еуроодақ елдері, егер ақыш анықтап, қарап бәрін, егер жіпке тізіп отқанда жаңағы мына тауарлар былай кетіп жатыр екен деп, олар да енді статистикаға қарайды ғой. Егер білсе, Қазақстан арқылы реэкспорттың осындай тауарлар кетіп жатыр, санкцияға салынған тауарлар негізінен жеткізіліп жатыр десе, әрине бізге екінші деңгейдегі санкция салыну әбден мүмкін. Бірақ жақында біздің үкіметтегілер осы қаржы министрлігінен ғой деген мониторинг топ құрылыпты. Енді о бастан тезірек құрылу керек еді негізі. Барлық санкцияға салынған тауарларды бұдан былай жаңа кеденнен өткізіп отқан қадағалап отырады екен. Енді сонда жаңа Ресейге көп тауарлардың кетіп қалмауын, санкция салынған тауарлардың жаңа реэкспортының артуына жол бермейтін осындай жағдай жасап жатыр екен. Мониторинговый топ, мониторингтік топ қадағалап отырамыз деп жатыр енді. Қаншалықты тиімді болатынын уақыт көрсетер, бірақ біз үшін әрине бұл үлкен қауіп. Егер бұны анықтап, қарап, тексеретін болса. Ресейдің белгілі экономистері бұл салынған санкцияның кесірі ұзаққа созылатын туралы және Ресей экономикасы 2021 жылғы жағдайына тек 10 жылдан кейін ғана жететін туралы болжам жасады. Құдай бетін ары қылсын, бірақ екінші санкцияға Қазақстан ілігіп кетсе, оның біздің экономикаға, жалпы макроэкономикалық көрсеткіштерімізге әкелетін кесірі зардабы қандай болады сіздіңше? Өте үлкен зардабы болады. Бейнелі түрде айтсаңыз мысалы. Санкциялар енді салынан бастаған кезде осы тақырыпта сұхбаттар берген болатын. Біз қандай тәуекелдері бар, логистикалық жағынан қандай тәуекелі бар, біздің қаржы жүйемізге қандай кері әсері болуы мүмкін деген сияқты. Өзіңіз білесіз, олардың орталық банктің жаңағы резервін бұғаттап тастады. Біздің де ұлттық қордағы резервіміз шетелде сақталады. Сондықтан егер біз екінші деңгейдегі санкцияларға біздің елде емес шетелде сақталама ұлттық қордың енді оның мынандай ғой активтерін жаңағы басқа әр нәрсеге инвестициялайды ғой инвестициялық пайда көру үшін онымен ұлттық банк айналысады оның активтерін мысалға шетелдік құнды қағаздарға салынады алтынға салынады басқа да валюталарға салынады егер қандай да бір санкцияға басқа салмасын енді ілігіп кететін болсақ біздің де ұлттық қордың резервтері бұғатталуы қаупі бар. Ол біз үшін мысалға өте қиын жағдай, өйткені біз соңғы уақыттары бюджеттің 40%-дан жоғарысын, біз қазір 40%-дан астам үлесін біз ұлттық қордағы трансферттер арқылы толықтырып отырмыз. Егер біз оны толықтырмай қалатын болсақ, ұлттық қордағы трансферттер арқылы бюджеттегі мемлекет мысалға халықтың алдындағы өзінің әлеуметтік міндеттемелерін орындай алмай қалады. Пенсиялар уақытында берілмейді, мектептердегі жаңағы мұғалімдердің айлығы уақытылы берілмейді деген сияқты медицина саласындағы қызметкерлердің біз өте үлкен мысалға қаржы жағынан қатты қысылуымыз мүмкін. Баяғы 90-шы жылдардағы тоқырау қайтадан келуі әбден мүмкін дейсіз ғой. Иә, бұл енді ең біз жаңағы сорақысын елестететін болсақ бізде сондай санкцияға іліндік, біздің жаңағы ұлттық қордағы резервтердің бұғаттап тастады. Егер біз мұнайды сыртқа ең басты, егер біз мұнайды экспорттай алмайтын болсақ, егер Каспий консорциум құбыры жаңағы желісі арқылы біз бірінші кезектегі біздің мұнайды импорттаушы Еуроодақ елдеріне экспортқа шығара алмай қалатын болсақ, бюджетіміз, ұлттық қорымыз барлығы сол мұнайдан және шикізат басқа да ресурстардан, энергия ресурстардан түсіп отқан қаржы ғой соның барлығы біздің бюджетке келіп түсіп отқан. Егер оны экспорттай алмайтын болсақ, міне нағыз ең қиын жағдай сол кезде болады. Одақтың көкесін сонда көреміз дейсіз ғой. Иә, сол кезде болады. Сіз жаңа бюджетке трансферттің 40% ұлттық қордан түседі дедіңіз. Иә. Біз шикізат сату арқылы түскен ақша
бюджеттің 60% құрайды деген дерек бар. 60%-ға шамалы. Экспортқа шығарып атқан. Экспортқа шығарып атқан шикізат. Шикізат. Көмірсутек, металлургия, басқа кен орындары, кен түрлері. Демек, бізде шикізаттан басқа ештеңе жоқ болып тұр ғой. Иә. 40%-ын біз ұлттық қордан, анау келешек ұрпақтан біз қарыз қалып отырмыз, мына жақта шикізат сатып отырмыз. Шынымен де санкция Құдай бетін әрі қылсын, салса өте сұмдық болады. Біз ешнәрсе өндіріп атқан жоқпыз, барлығын сырттан алып келіп жатырмыз, басқа елдерден алып келіп жатырмыз, сондықтан біздің экономикамыздың жағдайы өте ауыр болады, егер біз бұндай санкциялардың екінші деңгейдегі санкцияларға ілігіп кететін болсақ. Қойсақтасын, ондай болмай қойсын. Әрине. Жаңа сіз мұнай тасымалы туралы айттыңыз. Мұнайды біз Ресей арқылы тасымалдауға мәжбүрміз. Иә. Ресей қысым көрсетіп, ол қазірдің өзіне түрлі сылтаумен қазақ мұнайы Ресейдің құбыры арқылы Еуропаға тоқтап қалды. Бұл әрі қарай жалғаса берсе не болуы мүмкін? Мысалға біз үш түрлі құрылғы, тасымалдау құрылғысы арқылы Еуроодаққа жеткізіп отсақ, соның екеуі қазір тоқтатылып тұр. Миналар тауып алдық, миналардан залалсыздандыру керек біз деген сияқты. Ол бір ай алуы мүмкін ба, бір жарым ай алуы мүмкін ба, белгісіз. Сондықтан осы жылға мысалға жоспарланған мұнай көлемі азайтылып жатыр. Егер бұған дейін біз 87,5 миллион тонна мұнай шығарып экспорттаймыз десек, енді 85,7-ге дейін төмендеді. Ойдым, 1,8 миллионға дейін төмендеп жатыр. Мына болып жатқан жағдайларға қатысты. Бірден енді болжам жасалып есептеледі ғой оның барлығы. Бұл деген сөз экспорттан түсетін қаражат азаяды деген сөз, бірақ бағымызға орай қазір мұнайдың бағасы шарықтап тұр. Егер алдында 98, білмеймін, 100 деген болжаммен мысалға бюджетке пәлен ақша түсет деп есептеген болса, қазір енді бұл 100-ден жоғары болып тұр ғой. Сондықтан ұлттық қорға ана жылға қарағанда қазірдің өзінде көп көп ақша түскен. Бірақ жаңағыдай азая беретін болса, Каспий консорциум құбыры арқылы біз жалпы мұнайдың 90%-нан көбін сол Ресей арқылы тасымалдаймыз. Каспий консорциум құбыры арқылы 80%-ден тасымалдайды екенбіз. Бұл бізге өте қатты кері әсерін береді. Енді бұл жерде көптеген кісілер сұрап жатыр ғой, басқа тасымалдайтын жолдар, мысалға біз Қытайға Атасу Алашонкоу деген жол арқылы Қытайға тасымалдаймыз. Одан кейін Атырау Самара деген құбыр арқылы да тасымалдаймыз, бірақ бұлардың барлығының көлемдері өте аз. Одан кейін біз Каспий теңізі арқылы танкермен жеткізу, Ақтаудан портпен жеткізеді екен Бакуге дейін. Бакуге дейін. Бірақ ол жердегі танкерлер, мысалға Каспий консорциумдағы танкерлер 100 мың тонна таситын танкерлер болса, Ақтау портынан таситын танкерлер 10 мың тонна. Яғни ана бір танкерді 10 рет тасымалдайды. Бұл шығын деген сөз ғой, бұның бәрі барып келу, барып келу тиімсіз.